Түркістан облысының полицейлері 150-ден астам жылқы мен сиыр ұрлаған қылмыстық топты құрықтады. Олар жәбірленушілерге 70 миллион теңгеден астам шығын келтірген. Бұл туралы полиция генерал-майоры Қайрат Дәлбеков брифингте хабарлады. Түркістан облысы полиция департаменті криминалдық полиция қызметкерлерімен қылмыстық топ құрықталды. 3 жыл көлемінде Түркістан, Кентау аудандарында мал ұрлығымен айналысып жүрген. Қазіргі таңда қылмыскерлерге 19 факт мал ұрлығын дәлелдеп отырмыз. Қылмыстық топтың жерде ұйымдасқан белгісі бар, себебі олар айдап кететіні бар, қораға барып жабатын жері бар, ары қарай малды сойып сататындарға шейін бәрі рөлдері белгіленген. Полиция департаментінің бастығы Қайрат Дәлбековтың айтуынша, жәбірленушінің жылқылары ұрланғаны жөніндегі арызы мен тәжірибелі полицейлерден құралған жедел тергеу тобы тез арада іске кіріскен. Тәртіп сақшылары жақын маңдағы барлық аумақтар мен жайылымдарды аралап, куәгерлерден сұрастырып, мал тасымалдайтын автокөлік және үй малдарын сатып алатын орындарды мұқият тексеріп шыққан. Осындай жедел іздестіру шараларының нәтижесінде Түркістан және Кентау қалаларының аумағында мал ұрлығымен айналысып жүрген 5 күдікті азамат анықталып ұсталды. Аталған жайт Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-де 1-ші бабымен тіркелді. Тергеу барысында барымташылардың 2017-2020 жылдар аралығында 125 жылқы мен 30 бас ірі қара малын ұрлауға қатысы бар екендігі анықталды. Оған қоса полицейлер күдіктілердің үйін тінту кезінде 18 бас жылқы мен 9 бас сиырды тауып, тәркілеп алып, оларды заңды иелеріне қайтарды. Қайтарылғаны 5 бие бір айғыр, 7 бас құлын табылғаны, қалғаны 12 бас сойылып кеткен. Құда қаласа осы полицияларға рахмет, осы ұрыларды тауып беріп жатыр. Қазіргі уақытта аталған жайт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдіктілер қамауға алынды. Өз кезегінде Түркістан облысының полицейлері тұрғындарға малдарын қараусыз қалдырмауға кеңес береді.